Түсіндім мен. А, дем салу мәселесі ғой бұл енді, иә? Мысалға дем салу, мысалы адамға дем салу дейді. Көлікке, үйге дем салдырып жатады адамдар. Сол дұрыс па деген мәселе? Болады бұл. Болады. Ешқандай проблема жоқ. Оқи сол ғой. Сол мына дем салу, иә. Мысалы мынандай нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында мына нәрсе бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында адамға дем салған сияқты жылқыға да, түйеге де дем салатын болған. Ол бар. Сүнген барып, тура сол нәрседе қазір айтылғаны, мен кешегі пәтуаны көрдім, сол нәрседе сонда айтқан көліктің өзіне дем салуға болады деген. Егер бір адамның кәдімгі көлігі өзі қатты қызыққан, сөйтті де сол нәрсе ұрылып, қағылып, бір нәрсе бола беретін болса, керек болса жаңа жуынып, сол суымын соған себетіндігі туралы айтқан, сөйтіп дем салсын деп айтқан. Болады ол, рұқсат етілген. Пайғамбар машинаға, иә, машинаға да болады ол. Жоқ, дем салу бар, адамға қалай дем салса, тура солай дем салады деген. Сөйтіп сатылу ниетімен жасайды, иә, ниет қылады. Ал енді одан кейін мына нәрсе де бар. Анас ибн Маликтің, қазір тоқтаймыз. Анас ибн Маликтің, жоқ, мен ойдан шығарып отқаным жоқ, бұл шариғат мәселесіне келіп. Мен өзім ойымнан емес, оқыған кезде. Мына нәрсе бар, Анас ибн Маликтің бір кісіні оқыған кезде айтқандығы бар. Менің қолым емес, пайғамбардың қолы деп үстіне қолының үстіне қолын қойғандығы бар. Басына қолын қойғандығы бар. Менің қолым емес, пайғамбардың қолы деп. Бізде мына қазақтың арасында менің қолым емес, Бибі Фатиманың қолы деп айтып жатады ғой. Сол нәрсе негіз бар екен мен. Аля каффи расулиллахи деп жаңағы айтқандығын оқыған кезде мен таң қалдым. Мына негіз бар екен ғой мына нәрсенің деп. Ол ойдан шығарылған нәрсе емес, негіз бар екен. Анау кезінде сахабалардың айтқандығынан бар екен. Мен соны осы 2 ай бұрын ғана білдім сонда не екендігін. Соған дейін өзім де білмеген едім. Жоқ, жоқ, жоқ. Кез келген Құран білетін адам сала береді. Ол емес сонда, жаңа Сарағашта Ердәуіт деген бір қажы бар дейді ғой, темірдің несі. Машинаңды жаңа оқыған кезде машинаң аударылмайды екен деп ше. Аударылатын машина аударылады. Аударылатын аударылады ол, иә. Соңғы дем сол дем салады деп соған кетті ол. Соған, иә. Жоқ, оны бір адам барып дем салу керек емес, оны әр адам өзі ақ салады. Қандай сүремен білсе, сол сүрені оқып, Алла Тағала осы бәле жаладан сақта, осы көлігін аман есен өтуін нәсіп қыл деп тілегін тілейді, болады ол, ештеңе етпейді. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.